Сағат, шын есіміңіз Сәмет ба? Негізі азан айтып, оған есім Абдусамат қой. Абдусамат. Сіз қай өлкеде тудыңыз сонда? Үрімшіде. Үрімекші? Үрімші қаласы. Үрімшіде, Қытайда. Үрімшіде. Негізі азан айтылған атын жазу керек қой, Абдусамат деп. Абдусамат. Анау Сәмет деген қате қой. Жоқ, егер сіз жазған атыңыз Самат болса, азан шақырып қойған атыңыз Самат болса, оны Сәмет қылып жазып жіберсе, түсінігі өтті. Әне алдында Абду тұр ғой. Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін біздің редакциямызда қонақта белгілі исламтанушы, PhD докторы Сәмет Оханұлы ағамыз және де дінтанушы, Қайыслам порталының редакторы Тұрар Түгелұлы. Ермұрат Назарұлы. Бүгінгі қонағымыз Сәмет ағайға бірнеше сауалымыз бар. Бүгінгі таңда қоғамда жалпы діни ахуал, сізге де бізге де өзі мәлім дүние. Қай жерден кемшілік кетіп жатыр, қандай мәселелер ескерілмей жатыр қоғамда. Әрине біздің мемлекеттің де ұстанымы өзі белгілі. Осы жерде әңгіменің әлқиссасы жалпы әсіресе жастарға барып тіреледі біздің әңгімеміздің бір ұшы. Өйткені жастар арасында көп мәселелер бар, дінге қатысты түсініспеушіліктер орын алып жатыр. Осы жастарға дінді түсіндіруде қандай мәселені ескеру керек бүгінде? Біздің дінтанушыларымыз, басқа да мамандар не нәрсені ұмыт қалдырып жатыр? Қай жерден кемшілік кетіп жатыр? Осыған бір тоқталып өтсеңіз. Дұрыс айтасыз. Қазір енді мына университетте жүргеннен кейін шынын айту керек, жастардың сабақта отырасың ғой енді, жай уақытта түсінігі мүлдем басқаша, басқа бір әлем. Қазіргі мына жаһандану кезеңінде олар YouTube арқылы, мына ақпарат құралдары арқылы қазір жаңа бір америкалық жастармен де сұхбатты салады, олардың ой бөлісе алады, бір қазақтың қоғамынан да өз үлесін ала алады. Сондай жаңағы әлемдік бірге жаһанданумен бірге жаһанданып жатқан кезең, өзіндік бір түсініктері бар, позициясы бар дегендей. Енді мен енді осы тұрғыдан ойлаймын, жастарда аялай білу керек, яғни оларға бір мейірім таныта білу керек. Қазір біз кішкене мына мен енді өзім ислам танушы болғаннан кейін кішкене жалпы жеке көзқарасым, біз ислам түсіндіру барысында кішкене мынандай нені көбірек айтамыз. Мына бір мысал ретінде айтар болсақ, исламда құлдық деген мәселе. Енді мына құлдық деген ол өте керемет нәрсе. Мысалы Алла елшісі айтады, жаңағы мен Алланың елшісі әрі құлымын дейді. Бұл құлдық. Сосын айтады, әфәлі әкуна ғабыдан шәкура, яғни шүкір еткен бір құл болмайын ба дейді. Бұл құлдық деген енді Алланың құзырында өте бір мағыналы мәртебелі нәрсе. Бірақ бұл енді дінді түсінген адамдар үшін. Дінді түсінген адамдар үшін. Терең бойлаған. Терең дінді түсініп мәніне кішкене бойлаған адамдар осы құлдық деңгейге көтерілгісі келеді. Яғни құлдық деген сөз Алланың ең сүйікті бір пендесіне айналу. Ал енді дінді түсінбейтін жастарымыз үшін, мысалы сен Аллаға құлдық ет, Аллаға құлысың деген сияқты нәрселерді тықпалай беру қаншалықты дұрыс? Өйткені олардың қазір жаңа айтып отқанымдай түсініктер кішкене басқаша. Ал енді мына қазір қоғамда жүрсең кездесіп жатасың, мысалы жаңа сектаның кейбір өкілдері христиан әлемі деп айтсақ болады түсінікті болу үшін. Олар өздерінің дін, біз мейірім діні, біз сүйіспеншілік діні. Иса жаңағындай адамдарға бір сүйіспеншілік бағыштай білді деген мәселелерді көп алға тартады. Сол арқылы адами құндылықтарды. Адами құндылықтар. Жастардың ішінде сосын жаңағындай неге ислам діні осындай бір құлдық дегенде жаңағы айтып өткеніміздей бір жаңағы перғауын сияқты бір зұлым бір үстінде бір күштің сен соған жаңағы кіріптар болып қалған сияқты. Сол сені бір келгі соның бір айтқаннан шықпай қалатын сияқты жастар сол бір өзіндік көзқарасын аша алмай қалатын, өзіндік жайында еркін өмір сүре алмай қалатын сияқты бір түсінікке. Демек бұл жерде санада уже құлдық психология қалыптасып кетеді деген. Сол, яғни бұл жерде көрдіңіз бе, ана құлдық деген сөздің өзі адам психологиясына сондай кері әсер етіп жатады. Сондықтан қарап тұрсаң, өз таза негізі мейірім діні ислам. Яғни біз неге мысалы 113 сүре, Нәміл сүресінде бір бісмиллаһир рахманир рахим деген сөз қайталанады. Қайталанады, соны қоссақ өзі Құранда 114 жерде жаңа Алланың рахман рахим мейірімділердің мейірімдісі деген. Яғни неге біз Алла тағала мейірімді бір зат ретінде
бір қорқынышты қаһарлы зат емес, сондай бір сүйіспеншілікке лайықты зат ретінде түсіндіру маңызды сияқты. Яғни Алланы әуелі сүйдіру, ары қарай ол құлдық деген нәрсенің мән-мағынасын ары қарай өзі терең бойлап, жаңағыдай адамдық шынайы құндылықтар бойына сіңіре алады деп ойлаймын. Бір сөз бар ғой. Мақұлықтан, яғни жаратылыстан қорыққан одан алыстайды, ал жаратқаннан қорқу оған жақындатады деген. Иә, дұрыс, өте дұрыс. Жаңағы пайғамбарымыздың дәрігі сүйіншілеңдер, үркітпеңдер деуінің мәні де мысалы осы да. Ол жаңағы Құранда мынандай бір қағида бар. Бисмиллахиррахманиррахим. Ла икраха фид-дин. Яғни дінде зорлық жоқ. Бұл не деген сөз? Дінде адам сенім мәселесінде де, яғни адам өзің бір жалпы әлеуметтік ортада бір өзің жақсы көрген мамандығың бойынша жұмыс істесең, адам соған сүйіспеншілік, таңертең жұмысқа барғың келіп тұрады. Жұмысты жайгендей жан тәніңмен беріліп істейсің. Ал енді адам өзі көңілін тартпаған бір жұмысты да саған міндеттеп қойса, ол енді қияметтің қияметі қысқасы. Оны сол ұшынан шығу, соны бітіру деген бір үлкен мәселеге айналып кетеді. Тура сол сияқты жаңағы дінде зорлық жоқ деген сөз не деген сөз? Яғни адамдарды сенім мәселесінде Аллаға олар өз еркімен, таныммен, сүйіспеншілікпен келсе, ол адам жаңағы қоғамға пайда келеді. Одан ертең ол құлшылық ғибадат жасағанда да жалқаулық, керенаулық танытпай. Сонсын күн жаңағындай өмірге бір ашық. Қазір енді біздің мұсылмандар мына жаһандану кезеңінде неге оқшауланып қалып кетеміз? Көбінесе мына әлеуметтік істерге араласып кете алмаймыз. Мысалы, мынандай әсіресе мына орган, мемлекеттік органдық мекемелерге жұмысқа барудан бірден жаңағыдай бас тартады. Енді бір бөлім, әрине бұл барлық емес, бір бөлім, көпшілігі деп айтамын. Неге десең, жаңағындай ол жер сені дініңе орын жоқ сияқты, сені сыйғызбайтын сияқты. Яғни қарап тұрсаң, мына қоғамнан оқшаулану, шеттеу нәрсенің барлығы, ана оларға сүйіспеншілікпен қарай алмау, кіре алмау, осындай адамды жаңағындай түсінік, осындай радикалдыққа ең қысқасы соңында. Бұл айтып отырған пікіріңіз безінуге әкеліп, тек мынау дінді ұстанушы азаматтардың арасында ма, әлде жалпы? Жалпы қазір қоғамда мына көп жастар тұрғысынан алып қарасаң, дінді жайлы сөз етіле бастаса, бірден дінді бір ауыр нәрсе сияқты сезінеді. Дінді мысалы кейбіреу ашық айтады, енді қазір көзқарасын ашық айтатын жастар көп қой. Аға дейді, мен дін ұстанғым келеді, бірақ дін ұстансам дейді, осы міндеттермен, шартнамаларынан жаңағы аяқ алып жүргісіз сондай нелерден шыға алмай қаламын дейді да. Яғни мен достарыммен араласа алмай қаламын. Кейін қоғамда бір жаңағыдай айтып отырмын ғой, бір акимат сияқты, тағы басқа бір университет сияқты жерлерде жұмыс істеуіме бір кедергі болады мен дін ұстануым деген сияқты. Оның енді жаңа басты себебі, бізде жаңа діндарлар біреу дінге қарай тартайын десе, анау болмайды, мынау болмайды, мынауың харам, мынауың шерк, мынауың бидағат деп қорқытып алатын сияқты. Сол жалпы осындай түсініктердің келіп шығуының түп төркіні сол, анау біз Алланың ең сүйікті құлы дейміз ғой, Алланың ең сүйікті пендесі болу деген нәрседе жаңағындай біз оны бір құлдық деген жалпы жақшаның ішіндегі осы бір терминді дұрыс түсіндірмей, соны қолданатын орта бар, қолданбайтын орта бар. Соны біз жаңа қолданбайтын бір ортаға сол сөз қолданып жіреміз, соның әсері деп ойлаймын. Бізде ондай мынау енді басқа да, енді жастар үшін діни тәрбие беруде сан түрлі, енді оның бір жолдары бар, себептері бар, бірақ енді соны бір мысал ретінде біздің жаңағыны айтып өтуге болады деп ойлаймын. Демек, біздің қазіргі қоғамдағы исламды насихаттап жүрген уағызшыларымыздың ең басты бір қателігі дейміз ғой. Дінді көркем жеткізуде. Дінді көркем жеткізуде. Олардың мынау тәжірибесінің әлі де жеткіліксіздігі. Өйткені жастар шынын айту керек, әлі мынау діни санасы дұрыс қалыптаса алмай жатыр. Біздің тұңғыш президент өзі дұрыс діни сана қалыптастыру керек деген мәселені ортаға қойды. Бірақ енді сол қалай қалыптастыруымыз керек осы мәселелер. Енді дұрыс бірізділікке діни мына наным сенімді бірізділікке түсіндіру мәселесінде енді бұл бір үлкен бір кешенді жұмыс істелу керек деп ойлаймын. Әсіресе мына дін мамандары үшін. Біз қазір мына бір отбасындағы ана мен бала,
ерлі-зайыпты арасындағы, қоғамдағы бір жұмыстағы екі-үш адамның діни бір түсініктегі көзқарасының бір жерден шықпай талас-тартысқа барып жатуы, арғай үлкейтіп айтсақ қоғамның бір мешіттегі жамағаттың екіге бөлінуі, жаңағындай уахабист болып, жаңағындай мәзһаб ұстанатын бар имамға үйітіндер. Солай ары қарай үлкейте беруімізге болады. Тіпті енді осы нәрсе бұл қазір осы күнге дейін қарапайым халық арасында жүз беріп келді. Яғни діни білімі таяз, өзіндік белгілі бір адамдардың айтуымен соның ықпалында кетіп жатқан адамдардың қатарындағы нәрсе бұл. Ал енді осы нәрсе уақыт өте келе былай тіпті ғылым адамдардың арасында да жүз беруі мүмкін. Енді мен бір оқытушы мұғалім ретінде университеттің мынаны айтамын. Мен де Нұр Мұбарак университетінде де сабақ бердім. Жүз беру деген не түсінбей? Енді көрініс табуы мүмкін. Яғни сол кейін ол үлкен бір қоғамдық деңгейде ғылым адамдардың арасында да яғни көрініс табуы мүмкін. Қазіргі кезде мысалы осы мына КазГУ, Евразия ұлттық университеті сияқты орталардан дінтану кафедрасында арасында жүрміз. Нұр Мұбарак университетін таза теологиялық бағыт бойынша оқытады. Олар қоғамға ашық емес деген сияқты бірлі жарым адамдардың осындай оларға сыни көзқараспен қарайтын түсінік бар. Ал Нұр Мұбарак университетінде де тура сондай бірлі жарым адам арасында да КазГУ ол жағындай ол жерде діни терең маман жоқ, араб тілін жетік білетіндер жоқ. Евразия ұлттық университетінде де сондай ол жерде оқыған студенттер ориенталистік көзқарас шығыстанушылардың сол жалпы батыс ғалымдарының кітаптарына көбірек жаңағындай бейімделіп кетеді, сол көзқарасты ұстанады деген сияқты. Қазір дін саласында оқып жатқан дін мамандарының арасында осындай екі үшті көзқарас бар. Яғни міне біз әуелі осыларды мысалы бір көзі бір ізділікке түсіруіміз керек. Мүмкін бе бұл өзі? Енді оның мүмкіндік тұстары бар деп ойлаймын. Оның мүмкіндік тұстары қалай? Өйткені дін бір біреу, бірақ түсінік арқалай ғой бәрібір. Қай қоғам? Түсінік арқалай, бірақ енді біз өмір сүріп жатқан ортамыз бір болғаннан кейін бір атаның баласымыз, тіпті бүйтіп айтсақ бір тілде сөйлейміз. Сондықтан бізге бір дінді ұстанған халық болғаннан кейін біз ислам бағыты бойынша бірізділікті қалыптастыруға мен болады деп ойлаймын. Жоқ, енді сіз жаңа бір атаның баласы дұрыс, бір дінді ұстанған. Бізде қазір Қазақстанда 18 дін бар ғой, конфессия өкілдері. Жоқ, енді мен қазір исламның ішінде де қанша бізде біз дәстүрлі жаңағы ханафи мазхаб деп айтқанмен оған бағынбай тысқары жүргендер қаншама. Олардың барлығын енді жоқ, енді барлық діндердің бірізділікке түсіп бір түсінікте өмір сүру мүмкін емес. Ол түсінікті мен енді ислам бағыты бойынша қазір енді айтып отырмын ғой, радикал жаңағы мешіттің жамағаттың өзі екіге бөлінді деп айтып отырған себебім сол. Ислам бағыты бойынша жалпы осы бітірген мамандар ертең мысалы жаңа КазГУ-ды бітірген исламтанушы мен Нұр Мұбарак-ты бітірген исламтанушының көзқарасының арасында бір алшақтық, кереғарлық түсінік пайда болмай ма? Ол тіпті ертең үлкен бір екі тұлғаға айналған адам артынан екі бір жамағат шығып қоғам тіпті де үлкен бөлінуге апарып соқпай ма деген тұрғысынан айтар болсақ, біз енді осы тұрғысынан жаңағыдай бір кешенді мына ислам бағыты бойынша жұмыстар жасалу керек. Яғни КазГУ-дың жаңа кітапханалары жаңа біздің фиқ, тәпсир, ақида бағыты бойынша энциклопедиялық бір сондай кең көлемді еңбектер мен қамтамасыз етілу керек. Ол мешіт жамағаттарына да Нұр Мұбарак университетінде сонда ол қазір араб тілін білмейтін, түрік тілін білмейтін КазГУ Евразия ұлттық университетінің студенттері сол қазақ тіліндегі, орыс тіліндегі сондай әдебиеттер көру арқылы оларда қазір біздің мына дәстүрлі ханафи мәзхабын осы ислам бағыты бойынша белгілі деңгейде көзқарастар болады. Ал Нұр Мұбарак университеті тек теологиялық бағытпен бірге қазір мына шығыстанушылардың батыс әлемінің де еңбектерімен көп жақын болса деймін, жақындаса. Сол кезде бұл нәрсе біздің жағындай дін мамандары тарапынан бұл нәрсе бір ізділікке түсетін болса, әрине бұл қазір бір нақты алауыздық көрініп жатқан жоқ, бірақ күндерін күнде осы нәрсе туындауы мүмкін. Сол кезде ары қарай енді халықты да
бір жерге ұйыту мүмкіндігі кішкене жеңілдейді. Енді басқа да жолдар болуы мүмкін. Бірақ жалпы ислам бағыты бойынша осындай бір кешенді жұмыстар істелу керек деп ойлаймын. Енді сіз, біз енді тәуелсіздік алғанымызға 30 жылға уақыт таяп қалды ғой. 30 жылдың ішінде ең құнды-құнды маңыз деген кітаптар үлкен әлі бір жарық көре қойған жоқ. Тек белгілі деңгейде бір аудармалар, белгілі деңгейде ғана бір мамандардың жазылған кішігірім кітаптары. Ал енді сіз айтып отырған жаңа тәпсір, хадис ғылымына қатысты үлкен-үлкен іргелі еңбектер бізде әлі аударылмақ түгілі қолға да алынған жоқ, өзіңіз айтқандай. Ал енді ол уақыт өтіп бара жатыр бүгінде, шын қарап отырсақ, әл-Фарабидің оның жаңағы Қазақ ұлттық университетінің кітапханасында сол кітаптар болса, Евразия ұлттық университетінде болса деп. Ал енді ол болам дегенше қанша біз шындығында біз біраз уақытты жоғалтып жатырмыз, уақыт жоғалтып жатырмыз. Ол болам дегенше, оны оқиым дегенше жыл сайын қанша мамандар бітіріп кетіп жатыр. Исламтану мамандығын қазір бірнеше оқу орындарында жоқ оқытылып жатыр. Жа, өзіңіз тілге тиек еткен. Сондан оған дейін де әлі көп жұмыстар қажет. Біздің мынау Нұр Мұбарак әрине іргелі оқу орны болғаннан кейін бұл таза діни ислам бағытында оқытылып, жалғыз ислам бағыты емес, ол жерде тіл мәселесі де оқытылып жатыр. Ол жерде дінтанулық не де оқытылып жатыр. Сондан осы жерде енді дін бағытында көп азаматтар материалдар жазып жүр, зерттеп жүр. Осы зерттеу мәселесінде ең басты қандай нені ескеру керек дейсіз? Зерттеу мәселесінде де мына тарихқа қарайтын болсақ, енді мына кез келген бір мұсылман өзінің діни түсінігі тұрғысынан кімге ереді, кімді үлгі тұтады деген мәселе тәпсіршіні ма? Мысалы тәпсірші ғалым айтайық, Замақшари, Ибн Касир сияқты аттаудай сондай өте Құртуби сияқты тәпсір ғалымдар бар. Соларды үлгі тұта ма? Солардың айтқанымен жүре ме? Жоқ, әлде хадисші Ибн Хаджар Аль-Асқалани сияқты, Науауи сияқты сондай ғалымдардың жолын ұстана ма? Жоқ, әлде бір фақих, фиқ мәзхабын қалыптастырған ғалымдардың артымен жүре ме? Сенімде, ақида мәселесінде кімге ереді деген мәселелер сұрақты қойсақ, ойлаймын жаңа сіздің айтқан сұрақтың жауабы шығады. Яғни сол себепті қазір қарап тұрсам, мына 12-13 ғасыр өтті. Жалпы ислам әлемінде де фиқ дінді кез келген бір қарапайым халық үшін алып айтатын болсақ, көпшілік халық мына мәселенің үкімі қалай? Бұл жайлы Абу Ханифа не деген? Сенім мәселесінде имам Матруди, имам Ашқари не деген? Болды. Ал енді жаңағы хадис ғалымдар өз кезеңінде үлкен елеулі еңбектер сіңірді. Оған бір күмәнім жоқ тәпсір ғалымдарда. Ал мына сопылы ғылымында Яссауидің ұстанымдарына жүгінетті, ары қарай соған лайық өзі өмір сүргісі келген адам өмір сүріп кете береді. Міне осы тұрғыдан айтар едім, біз қазір 12 ғасыр, 13 ғасырлық кезеңде тәпсір жазыла бастағаннан бастап бір аз дегенде 1000-2000, мүмкін 10000-даған тәпсір жазылды. Ал енді бір тәпсір ғалымы сол 10000-даған тәпсірді оқып, одан сүзіп бір ой түйіп, бір адамдарға бір нәрсе берем дегенше сол жаңағы хадис бүкіл ғұмыры жетпей қалуы мүмкін. Оқып үлгермеуің де мүмкін. Ал енді осы тәпсір саласы бойынша, хадис саласында меңгеріп, соларындан бір сүзіп жаңағындай сүзгіден өткізіп, соның бір несін жемісін бізге ұсынып, былайша айтқанда бір аспаз сияқты көшеге барып азық түлікті алып кеп пісіріп, тамақты жаңа табаққа сап, тамақты міне же деген сияқты. Но мәзхабтар мысалы Ханафи мәзхабы, Матруди сенім мәзхабы, сопылық бағыты, осы үш бағыт бұны қалыптастырған ғалымдар универсал ғалымдар. Жаңа тәпсір ғалымдары, хадис ғалымдары, оларға да Алла разы болсын, олардың еңбектері де шексіз. Бірақ біз қазір бір тәпсір саласын зерттеп соған уақытымыз жоғалтқаннан гөрі, хадис саласын зерттеп уақытымыз жоғалтқаннан гөрі дайын зерттеліп қойған осы құқықтық мына Ханафи мәзхабы мен Матруди сенімін, Яссауи сопылық бағытын адамдарға дұрыс түсіндіріп, соны өзіміз қорытып жей алсақ, дайын алдымызға пісіріліп әкелген тамақ сияқты нәрсені адамдарға соны бере алсақ,
қорек ретінде. Де, бұл ол кезде біз көп нәрседен ұтамыз. Сондықтан қазіргі бір мақала жазып жүрген, осындай ислам бағыты бойынша зерттеумен айналысып жүрген азаматтарға мен енді жеке өзім пікірім ретінде осы бағыттарға дайын дүниеге көбірек күшін жұмсаса, соған уақытын бөлсе деген келеді да. Өйткені біз енді хадис, тәфсир саласын сен енді бір кешенді зерттеу жүргізіп, одан бір нәрсе, бір нәтиже шығарып, былай халыққа берем дегенше ол біраз уақыт тағы жоғалтып аламыз. Сәке, бүгін біз жалпы өзіміздің деңгейімізде біраз тереңдеп кеткен секілдіміз мәселеге. Уже терең тәпсір, терең хадис ғылымдарына қарай кетіп қалған секілді. Да, су басынан тұнсын деп жатырмыз. Иә, сіз мынау су басынан тұнбаса, көптен бері білеміз, мынау әсіресе ақида, Құдайға деген сенім мәселесін зерттеп, сол төңіректе қалам тартып келе жатсыз. Қарапайым халық бұл сіз айтып отырған мәселенің бәріне терең бойлай алмайды. Оған бойлауға уақыт та жоқ. Дәл бүгінгі кезеңде. Иә. Олар ең бірінші сенім мәселесінде олар білуі тиіс ең маңызды нәрселер. Қандай, біреу деп айтасыз ба, екеу деп айтасыз ба? Бәлкім Құдайдан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі десе, соның өзі жеткілікті ма бүкіл өміріне? Қазақ халқы анау өзі кішкентайымыздан бері біз естіп өстік қой. Құдай бір, Құран шын, пайғамбар хақ деп. Осы сол үш ауыз сөз, 90 ауыз сөздің толықтай түйіні. Осы нәрсе дұрыс берілсе, жеткілікті деп ойлаймын. Алла тағаланың қазір ғарышта отыр ма, жоқ па, Аллада мекен бар ма, жоқ па, Алланың заты қандай, оның қолы қандай деген сияқты күрделі мына сенімдегі, ақидадағы күрделі мәселелерге кіріп кету, бұл белгілі деңгейде біздің жаңағындай қарапайым халық, өзіңіз айтып отырған қарапайым халықтың діннен деген кішкене қандай қызығушылығын азайтып қойды деуге де болады. Өйткені болмайтын нәрсе төңірегінде дін мамандары, дін адамдары таласып жатқан соң дінді қарапайым халық сырттан қарап тұрған дін бір таластың, проблеманың ошағы екен. Бұған біз ары қарай жақындасақ ертең шыға алмай қаламыз. Ертең отқа түсіп кетеді деп, отқа түсіп кетеміз деген сияқты. Сондықтан бізге сол ана қарапайым өзі дәстүрлі бағытымыз, ата бабаларымыз ұстанып келген Құдай бір, Құран шын, пайғамбар хақ деп қарапайым тілмен Алланың барлығына, бірлігіне, Мұхаммед пайғамбардың жаңағы салиқалы сүннетін жеткізу тұрғысынан осы нәрселердің Құранда құндылықтарды ашып түсіндіру тұрғысынан көп жұмыс істелу керек деп ойлаймын. Бұл қазіргі бітіріп жатқан мамандар да енді ол, өйткені өзінен бұрынғы дін мамандарының алдыңғы арба қалай жүрсе, соңғы арба солай жүреді ғой. Сөйтіп олар да жаңағыдай, ой, дінді түсіндіру деген осы Алланың сипатын айту. Дінді түсіндіру деген тозақпен қорқыту, дінді түсіндіру деген мынандай нәрсе, мынаны істемесең болмайды, кәпірсің, мынаны істесең сен ғана сен түзелесің деген сияқты ұрдажық. Осындай түсіндіру жоқ емес, біздің қоғамда бар. Осының әсері де жаңағы жас түлектерімізге бітіріп жатқан кері ықпалын жасап жатыр деп ойлаймын. Өйткені енді олар жаңағы өмірлік тәжірибе жоқ. Универ жаңа өзіңіз айтқанда 200 студент бітіреді, халықтың ортасына келіп топ ете қалады. Сөйтіп уағызға шығу керек болады. Ауызашарға барып халықпен жүздеседі. Енді ол өзінің өмірлік тәжірибе болмағасын бірден YouTube-қа кіреді да уағыздарды өзінің бұрынғы алдыңғы буынның уағыздарын тыңдайды. Алдыңғы буынның уағыздары Алланың сипаттары жайлы терең. Жаңағындай Алла ғаршыда ма, жайғасты ма, жайғасқан жоқ па, Алла мекен бар ма, жоқ па деген сияқты нәрсені тыңдап алады. Немесе жаңағындай тозақ, былай істесең тозақтықсың, былай істесең сөйтіп кетесің деген нәрселерді тыңдап алады да барып халыққа бірден соны тықпалайды. Сосын қысқасы ол өзі соған ары қарай қалай кіріп кеткенін байқамай қалады, әдетін айналдырып алады. Бұл нәрсе негізі алды алыну керек, өте маңызды мәселе деп ойлаймын. Өйткені біздің қазіргі қоғамда да осындай бір төзімділік мәселесі, енді дін адамдары тұрғысынан да, діннен тыс жалпы қоғамдағы адамдар тұрғысынан да жеткіліксіз нәрсе. Өйткені бір автобусқа шыға қалсаң, бір енді орамал таққан бір қыз бала шықса, соны отырған жаңағы бір
60-70 жас шамасындағы аналарымыз, кәрі адамдар сол жерден алып жерге салып отырады. Мынау бір араб құлданып кеткен, арабтанып кеткен. Ал енді екінші бір қыз шықса, ашық-шашық, оны да жерден алып жерге салып отырады. Енді қазіргі не мынаны жақтамайды, не мынаны жақтамайды. Кімнен кінә? Жалпы сонда қарап тұрсаңыз, біз өзіміз жастарға бір нәрсені бермей тұрып кінәлауға бейім. Яғни радикалдық деген нәрсе дін адамдарында да белгілі деңгейде де бар деуге болады. Ал радикалдықтың екінші қыры қарапайым халықта да бар. Яғни мұның да түрлі себептері бар. Сондықтан бұл діннің негізгі фундаменті адамдарға берілсе, сүйіспеншілік тұрғысынан құндылықтары өте дұрыс берілсе, бұл қоғамдағы жаңа қарапайым халықтың да радикалдық сондай төзімсіздік мәселесі шешіледі деп ойлаймын. Дін мамандары да өзінің қызметін жоғары деңгейде атқарады деп ойлаймын. Сәке, сіз көптен бері университетте сабақ беріп жүрсіз ғой, мына жастар, әсіресе дінтанушылар. Енді дінтанушыларды басқа мамандық иелеріне қарағанда көпшілік, ол енді діннің бүкіл тарихын, діннің құндылықтарымен етене танысқаннан кейін оларды біз емес, жалпы қоғам бір әдепті, бойында адами құндылықтары сақталған ретінде сондай бір көзқараспен қарайды. Сезгірлі бір сырлы. Иә, жақында мынау алматылық Нұрмұбаракта сабақ беретін Мұхиддин Иса өзінің әлеуметтік желісінде бір пікір білдірді. Ертеректе бұрын ата бабамызда біздің дін де бар, әдеп те бар еді дейді. Ал бүгінгі дін ұстанушылар жастарда ислам бар, бірақ әдеп жоқ деген пікір білдірді. Қосыласыз ба соған? Бәрі емес шығар, бірақ жаңағы айтып отырмын ғой, біз діннің негізгі анау құндылықтарынан жеткізуге, мысалы жаңағы мейірім, сүйіспеншілік, мысалы біз исламның өзін жалпы басында айтып өткендей, бір сүйіспеншілік мейірім дін екенін ретінде түсіндірмейміз ең әуелі. Жаңағы мысалы христиандарды мысал беріп өткендей, сондықтан осы нәрсе берілмеген жағдайда, мейірім, сүйіспеншілік деген нәрсе берілмеген жағдайда қалған нәрсенің барлығы мүмкін. Өйткені адамдар бір біріне сүйіспеншілікпен қарай алмаған жерде айыптау, бірін бірі кінәлау, бір біріне сырт тебу деген нәрселер өзі автоматически былай ортаға шыға береді. Ол жаңағы айтып отырған, өзіңіз айтып отырғандай радикалды топты қалыптастырады. Радикалды топтардың қалыптасуының басты себептері сондықтан жаңағы Мұхиддин ағамыздың айтып отырған сөзінің де жаны бар, яғни оныңда бір ақиқаты бар. Бар енді бірлі жарым жастардың ішінде де жақсылары бар, енді бәрін енді көпке топырақ шашуға келмейді ғой. Ал енді сіздің сұрақ түріндегі мақалаларыңыз біздің порталымызға ізін суытпай күн сайын кейде күнара шығып жатыр. Енді осы жерде бір сұрақ, сол мақалаларыңыздың тақырыбын үнемі сұрақ ретінде беріп жүрсіз, бұл өзіңіздің стиліңіз бе, әлде маркетингке қатысы бар ма? Бұл енді күніне шығып жатқан, күніне бір мақала жазбаймыз енді, шындықты айту керек. Бұл енді осыдан бұрын бірнеше кітабым жарық көрген, соның ішіндегі кейбіреуі соның ішінен алынып беріледі, кейбіреуін жазамыз уақыты келгенде андай бір ой келеді қоғамдағы жағдайға байланысты. Енді жаңа сұрақты, тақырыпты сұрақ негізінде беру мәселесіне келер болсақ, бұл біріншіден жалпы өз жазған ойыңды халықпен бөлісу үшін оған сұрақ қою арқылы өзіңе тарту, бұл бір жаңа психологиялық тұрғыдан болсын адамның назарын өзіңе аудару жағынан бір дұрыс нәрсе деп ойлаймын. Екіншіден жалпы бұл Құранның стилі негізі. Құранда мысалы ойланбайсыңдар ма, ақыл жүгіртпейсіңдер ма деген сияқты осындай сұрақ түрінде өте көп қайталанады. Пайғамбар ислам-да көптеген хадистер бар, мысалы жаңағы сендерің біреулеріңнің есігінің алдында бір өзен ағып жатса дейді, содан бес рет жуынатын болса денесінде кір қалар ма еді дейді. Сұрақ ретінде ғой. Жоқ деген кезде айтады, демек бес уақыт намаз сол сияқты. Сосын тағы да сондай мысалы джихадқа шыққысы келіп бір адам айтады, менде джихадқа шыққым келеді дейді. Сонда Алла десе, сен анаң бар ма? Кез келген мәселені осы пайғамбар хадистерінен де көп кезіктіруге болады.
Сондықтан мен бұл мақаланың тақырыбын сұрақ негізінде беру, бұл әуелі Құранның стилі, тәсілі, пайғамбарымыздың тәсілі деп айтуға болады. Біздің алдымызда жатқан сіздің жаңа кітабыңыз, иә? Биыл ғана басып шыққан. Осының үшін парақта отырсақ, Құранда келетін әузу, бисмилла сөздерінің болмаса неке, отбасы қатысты аяттардың тәфсірлерін жазған сияқты. Бұлар жазуға не түрткі болды? Енді бұл жаңағы айналып келгенде жаңа осы. Әлде бұған дейін ешкім жазбады ма бұларды? Жоқ, мәселе біреудің жазу жазбауында емес. Кез келген бір нәрсе, мақала болсын, жай бір кітап болсын, жазылу үшін оған белгілі адамның өзінің бір ойлаған мұрат мақсатың болады. Бір көңілінде шешілмей жүрген бір мәселе болады. Яғни қазір осы мына үкім аяттарының тәфсірі деген осы үкім аяттар төңірегінде жалпы ауызу бисмилладан бастап отбасылық мәселелер, қоғамдағы кейбір мәселелер, бес парыз жайлы, отбасы мәселесі жайлы үкім аяттардың, мысалы жаңа талаққа қатысты, ажырасуға қатысты, зекет, қажылық деген сияқты осы мәселелер төңірегінде енді шамамызша түсіндірме жасауға тырыстық. Ондағы мұрат мақсатымыз, яғни діннің бір адамдар қазір енді үкім бергіш болып кетті. Жаңағындай аяты анау былай тұрса дұрыс, былай болса халал, былай харам деп. Сосын жаңағындай радикал топтар негізі осы аяттар төңірегінен шығып жатыр. Талақ мәселесін дұрыс түсінбеуден, джихадқа қатысты аятты дұрыс түсінбеуден, жаңағындай намазды мысалы үш уақыт оқу керек, бір уақыт оқу керек деген сияқты адамдар Құранда бес уақыт намаз жайлы айтылмаған деген сияқты жалпы үкім мәселесін дұрыс түсінбеудің салдарынан әртүрлі жаңағындай радикалды топтар, шет ағымдар шығып жатқандықтан жалпы қоғам бүтіндігін сақтап қалу үшін біз енді ислам дұрыс түсіндірілу керек деп ойлаймын. Басым көпшілік халық ислам бағытын ұстанғаннан кейін. Сондықтан енді соған бір өзіндік бір септігін тигізіп жатса біздің де бір мұрат мақсатымыз орындалған деп ойлаймын. Сол мақсатта осындай үкім аяттар төңірегінде бір енді өзіміздің білгенімізді жеткізуді жөн көрдік. Демек кез келген кісі діннің атынан пәтуа беруге, үкім айтуға құқы жоқ дейсіз ғой. Бұл кітап фәтуа деп түсінген дұрыс емес деп ойлаймын. Жалпы халық, бұл бір фәтуа кітап емес. Бұл жалпы үкім аяттардың төңірегінде жалпы біздің өзіміздің ханафитік бағыт бойынша, матурдилық сенім бойынша дағы ғалымдардың түсінігін енді қазақшаластырып, аударып дейміз ба? Соның арасында өзіміздің салт дәстүріміз, мысалы әмеңгерлікке беру бар енді неке мәселесінде, қалың мал мәселесі бар. Сол сияқты қаншалықты осы шариғат талаптармен астасады деген сұрақтар төңірегінде салыстырмалы түрде ой бөлісу тұрғысынан бір жазылған еңбек деп қабылдаған. Жалпы оқырманға арналған ғой, иә? Жалпы оқырманға арналған, тілі жаттық, өте түсінікті деп ойлаймын мен жеке басым. Рахмет. Сіздерге де. Мәселенің басын қозғаған секілдіміз. Сіздерге де рахмет. Біздің бұл сұхбатымыз алдағы уақытта тағы жалғасады. Мүмкін өзіңізді шақырып, мына жерде басқа да діни мамандармен пікір таластырамыз деген ойдамыз. Біз енді шамамыз келгенше білгенімізді бөлісуге дайынбыз. Сондықтан сәттілік сізге. Кез келген сәтте өздеріңізбен жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Бірігіп жұмыс істеуге дайынбыз ғой.